Қазығұрт ауданындағы ауған соғысының ардагерлері қаруластарын еске алды. Іс-шара кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 31 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Әскери комиссариат алдына жиналған қауым жат жерде жан тапсырған боздақтар рухына тағзым етті. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Іс-шарада қыршын кеткен жастардың ескерткішіне гүл шоқтары қойылды, боздақтарға құрмет көрсетіліп, әруақтарына арнап құран бағышталды. Ауған жеріне Қазығұрт ауданының өзінен 130-ға тарта жауынгер аттанған, 4 жауынгер әскери қанды қақтығыс кезінде қаза тапқан. Іс-шаралар өтіп жатады, патриоттық тәрбие тәлім жөнінен біздерге әрқайсымыз өзіміз шақырылған мектептерге барып, оқушылармен кездесіп, оларға осындай патриоттық сезім тәрбие жөнінде көп үгіт насихаттар жүргізіледі. Жылда осында шаралар жақсы өткізіп тұрамыз. Мектеп аралықта көп жиі біздерді шақырып кездесулерді көп ұйымдастырып өткізіп жатады. Ардагерлерді ардақтау аудандық мәдениет сарайында жалғасын тапты. Аудан әкімі орынбасары Серік Тұрсынқұлов ұрыс даласында оқ пен оттың арасында жүріп елге аман оралған ардагерлерді аудан әкімінің алғыс хаттарымен марапаттады. Жас өнерпаздар арнайы сахналық қойылым қойып, көрерменнің көңілін толқытты. 10 жыл от кешкендер ер есімі ел есімде атты, біз болған соғыс атты мынау жерлесіміз Болат Сайланның кітабындағы соғысындай үлкен жаңағы тақырыптарда үнемі жаңағы мектеп оқушыларыменен жастарменен кездесулер өткізіліп, осы егемен Қазақстанның жастары патриоттық сезімін ояту мақсатында көп кездесулер өткізіп отырамыз. Шара соңында мәдениет үйінің қызметкерлері дайындаған мерекелік концерт бағдарламаға ұласты. Жабырқаған көңіл жадырап, ардагерлер бір серпіліп қалды. Қазығұрт ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Сапарбек Қалбұтаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.